Сенат сайлауы қарсаңында үгіт-насихат жұмыстары үдей түсті. Алматы қаласынан парламенттің жоғарғы палатасы депутаттығына 9 адам ұсынылды. Оның 8-і өзін-өзі ұсыну жолымен, бір адам қоғамдық бірлестік, яғни партиядан ұсынылды. Конституция талаптарына сай келмеген бір кандидат және тағы 4 адам тіркеуден өтпеді. Соңында 4 кандидат сайлауға түсетін болды. Қазіргі шақта 4 кандидат үгіт-насихат жұмысымен айналысуда. Енді үгіт-насихат бізде сайлау, таңдаушылар сайлайды ғой, кандидат, сенат депутаттарын. Сондықтан кішкене онша күрделі емес, бірақ та депутаттар арасында, мәслихат депутаттар арасында сенаттыққа кандидаттар насихат жүргізіп, қазір кездесіп, өзінің өмірбаян, өздерінің материалдарын көрсетіп, сондай жұмыспен айланысуда.